Сұрақ қойсам бола ма? Қойып отыр, аяққа деген қанша? Саламатсыз ба, Арман мырза? Айта беріңіз. Маған онлайн собеседованияға уақыт таңдаңыз деп келді да. Иә, енді неге таңдамайсыз? Таңдадым, 13-не деп, солай болды ма? Уақыт. Жоқ, сізде дата, уақыты болу керек, сағаты болу керек, менеджердің уақыты болу керек. Жоқ, тек қана дата шығып тұр. Жоқ, күні қайда, менеджердің аты жөні жоқ қой. Ештеңе жоқ, иә. Ондай шықпады. Вот, соны ұстау. Сол күндері ұстауым керек қой сонда, иә? Иә. Енді осында. Рахмет. Саламатсыз ба, Арман мырза? Айта беріңіз. Сәлеметсіз бе? Мына жерде отырған көбісі жігіттер екен, жігіттер өтініш, кезек-кезек сөйлеңіздерші, бір-бірлеріңізді тыңдап. Және де Айбек мырза, сізді өзіміздің эфирде күтейікші, пожалуйста, кіріңізші өзіңіздің эфирге. Мына жерде не болып кетті, саясат болып кетті. Бір-бірін тыңдамайды еще жігіттер. Не болды сендерге? Бұл жерде біз Англия туралы білгіміз келіп отыр, мына жерде бір-біріңізбен салғыласып жатсыздар. Жоқ, ол бұл кісілер емес қой, сіз дұрыс түсінген жоқсыз. Білемін ғой, жаңа Мерей ханым, бағанадан бері отырмын мен, Арман. Мерей ханым келіп айтып жатыр, бірақ мына жерде Нұрыс деген бала шамалы басылсаңызшы сіз деген қатынша ұрысып жатсыз ғой, ренжімеңіз, артық кетсем ше адресіңізге қарай. Бірақ керек емес, еркекше сөйлеңіздерші, болды. Біз сіздерге қарап үміттеніп отырмыз Англиядан ше, әдемі хабарлар айтама, жақсы жаңалық кеңестер бола ма деп. Арман мырза, бір негізінде сізді мен тыңдап жүрмін. Біз Айбек мырзаның эфирінде дәл мынандай жағдай болмайды. Күшті модератор қойып қойыңызшы өзіңізге. Жаман сөздер жазып жатыр адамдар. Жақсы, Айбек бестер. Мен көріп жатқан жоқпын. Действительно, сен Нұрс ана приколға отқан сияқтысың ше мына жерде. Болмайды өйтеуге. Біреудің эфирінде отырсыз ба? Сыйлаңыз. Менен адамдарды, эфирдегі адамдарды сыйлаңыз. Сіздерге қаншама адам қарап отырмыз біз. Жоқ, мына жақта саясат туралы айтып кетті. Нұрсты удалить етсеш, Арман. Жоқ, удалить етпеймін. Арман мырза, күшті модератор қойып қойыңыз өзіңізге. Өйткені ол өзіңізге керек. Просто ертең банға кетіп қаласыз, әдемі эфиріңіз. Керемет нәрселер айтып жатсыз, күні бойы тыңдап жатырмыз, рахмет сізге. Бірақ осылай ортада не қылып жүретін адамдар бар ортада. Мені қойшы, мен тек ондайлар тек тазалаймын, ондайға жол бермеймін мен. Айбек, ризамыз ғой саған. Рахмет, Арман мырза, айтайын деген сол еді ғой. Аман болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет, Самат. Не болып кетті Самат, не болып кетті, қырылып кетті ғой мына жерде. Сондай біреуін қой, Арман, сондай біреуін қой, алата тек чик. Технично. Я брат дейді Айбек малайыз дейді. Я за тебя, брат, дейді, рахмет. Неге олар деп жүріп брадан таки тыныштық па? Жоқ, сен жаңа Мерей деген ханым кірді, сен деген дымын қалдырған жоқсың, сен лишний сөйлеп жатсың, действительно. Сен как будто ощущение, что ты турист, ты ради прикола хочешь поехать туда, а люди хотят зарабатывать, понимаешь? Сіз солай ойлап жатсыз ба? Мен солай ойлап отырмын. Болды. Жақсы. Сіздің ойыңыз впечатление сондай болып тұр да, сен жоқ, сіз негізі өте қате ойлап жатсыз негізі. Мен Арманға таниды негізі. Ешқандай турист емеспін, ешқандай жетісіп тұрған жерім жоқ. Ол Мерей деген ханым Бағдәулетке айтам деп маған айтып кетті да, мен айттым, мен емес, ол Бағдәулет турист болып баратын дедім. Мақтанбашы енді, мен жағдайым жақсы, мен өйтіп қате жасап тастаған. Қашан айтып айттың? Мен мақтанып жатсың ғой, жаңа айтып отырмын, мақтанып жатсың деп. Сабыр. Ол емес, Нұрс. Мен емес, қуасың ба? Мен брадан сен жасың үлкен жар, мені айбетпе жақсы деп тұрмын негізші. Бірақ негіз мен емес ол. Негіз мен не үшін саған ақталып тұрмын конкретно, оны түсініп тұрған жоқпын. Просто ше, жаңа өзің боқтап жазғасын, саған кішкене не қылып қалдым мен ше? Нұрс емес дейді. Ол Нұрс емес. Сен мысал үшін второгодниксің, сен турист жағдайың жақсы деп не қуып тұрсың брадан конкретно ше? Шайына күншекші дейді. По теме. Практика қашан ашылады жігіттер? Жоқ, по теме болса, неғып Мерейдікі дұрыс, халық Қазақстан анау деп тұрсың брадан. Англияның жұмысына керек па? Кірсейші, сұрақтарыңыз қойыңыздар. Білетіндер жауап беріп жатырмын, не тегін бәрі. Мартта ашылады. Саламатсыздар ма? Саламатсыз, Гүл ханым, не болды сонымен? Паспорт жасаттыңыз ба? Мен бәрін алдым ғой. Болды ма, не істедіңіздер? Загранды алдым.
075-ті дайындадым. Соттылық туралы не келді, не сөйлейміз, қағаз келді. И что енді не істеймін? Толтырмайсыз ба енді агричарға? Или толтыра алмайсыз ба? Енді сізден кеңес сұрайық десек, сіз деген прямойдан шықпай жатсыз ғой енді. Жарайды, енді шығам ғой сосын. Қазір уақыт керек шығам. WhatsApp-қа жаздым, WhatsApp-тан ответ бермедіңіз, сосын қайтадан неңізге кіріп жатырмын. WhatsApp-қа шығам WhatsApp-қа. Кім Арман бір модератор қойшы мына жерге қазір тазартып отыратын нең не болып кетеді потом жай бара канал. Негізі айып етпейсіздер, негізі артық кетсем біреуге ше. Ареке, сіз де енді ит пен құсты қоса бересіз негізі ше. Айып етпеңіз бірақ. Неменені? Ит пен құс ше, біз де бармыз ғой ортасында. Жоқ, жаңа сіздер күнде көріп жүрміз ғой бұны. Танимын, бәрін танимын. WhatsApp. Болды, айып етпейсіз. Болды, кім хватит тереңіз. Лайк басайық, эфирға кірейік, сұрақтар болса қойыңыздар, эфирға кіріп сұрақтар қойыңыздар. Гули, мен қазір эфирдан шыққаннан кейін WhatsApp-қа хабарласамыз, айтам. Короче, WhatsApp-қа жазып жібергенмін, не қылсаңызшы. WhatsApp-тан қабылдасаңызшы. Болды. Я бүгін бітірейік та, толтыратындар толтырып, жіберетіндер жіберіп. Болды. Проблем жоқ. Хорошо. Жақсы. Біржан, сұрақ бар ма, Біржан? Ассалаумағалейкум. Сол эфирді засорять етпейді, нормально өткізу керек. Иә, өтсіп ашып керек, сонда походы. Болды, Біржан, аман болайық. Сұрақтар, Бағдаулет сұрақ бар ма? Бағдаулет. Менде сұрақтар бар еді, қазір ұмытып қалдым ғой. Сен Бағдаулет, сен кіріп бәрін құрттың мына жерде бар ғой. Жоқ, жағдай жақсы болғанда мен Нұрсындай на месте Нұрстая жеді ғой, мына жерде отырып Нұрстая жеп кетті. Бағдаулет, мен косякка кіріп кеттім ғой. Менің жағдай жақсы болғанда Нұрсын жағдай қиын екен. Вакансия ашпай жатыр, Бағдаулет. Вакансия сен үшін ашпай жатыр. Ничего, мен Бағдаулетке ренішім жоқ ешқандай, нормально. Жоқ, реніш емес қой, просто ана. Недоразумение ғой, просто недоразумение ғой. Нұрсын жеңіл ғой. Нұрсын не Англияға бармаймыз, не бір жеңіліп арасында осындай болмаса қызық болмайды. Арасында болып тұру керек осындай ма-у-дан. Бағдаулет, сұрақ бар ма тағы да сұрақ? Сұрақ бойынша, брат, жеке сұрақ көтетін шығар ол айтқан. Просто сіз айтып қалыңызда, миллион болса Қазақстанда жүре беруге болады ғой деп, сіздер сонда сол миллионның айналасында тауып жатсыздар ма, таза? Жоқ, қара, жоқ, именно жұмыстан айтасың ба? Иә, жалпы айтамын, жалпы енді бөлек қанша. Онда бар ғой, норма, объем бар, одан да көп табуға болады, просто ол енді со жақта тауып атқан ақшаны айтып жатырмын ғой, атак Қазақстанда мүмкін сен білмеймін ғой қанша тауып атқан, миллион ба? Жоқ, енді мысалы Алтайға барып қайтпайсыздар ма? Сол Алтайда барып келген кезде мысалы жол пұлынан бөлек қалатын ақша примерно қанша болады? Соны енді жеке болып кете ма енді сұрап жатқаным ғой сол просто. Среднем айтып. Среднем 7 әкелесің, спокойно. Алтайға ма? Иә, это просто сенің тазасын айтып жатырмын да, мысалы. А так, ана налог бар, отпуск бар, бәрін ұстасаң, білмеймін ғой қанша.